Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде бірінші Қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Бұқаралық және кәсіби спортты дамыту облыс әкімі саясатының негізгі бағыттарының бірі болып табылады. Ерлан Қошанов байрақты бәсекелерде арқа жерін абыройын асқақтатып жүрген спортшылармен кездесу өткізді. Қаламызда Қазақстан киелі мекені Сарыарқа деректі фильмінің тұсаукесері өтті. 5 бөлімнен тұратын жұмыс облысымыздағы қасиетті жерлер жайында дайындалған. Аймағымызда тәуелсіздік күнін тойлау шаралары басталып кетті. Қарағанды облысында Қазақстан халқы ассамблеясы «Біздің отанымыз Қазақстан» фестивалін өткізді. Аймағымызда бұқаралық және кәсіби спортты дамыту облыс әкімі саясатының негізгі бағыттарының бірі болып табылады. Ерлан Қошанов байрақты бәсекелерде арқа жерін абыройын асқақтатып жүрген спортшылармен кездесу өткізді. Жиын барысында өнер чемпиондарының жетістіктері жайында түсірілген фильм мен кітаптың таныстырылымы болды. Аймақ башысымен кездесуге облысымыздан шыққан чемпиондар мен болашағынан үлкен үміт күттіретін жас спортшыларды шақырту алған. Кездесу барысында дүбілі додаларда еліміздің көк байрағын көпке танытып жүрген арқаландарының жеткен жетістіктері жазылған кітаптың таныстырылымы болды. Ерлан Жақанұлы Қарағанды облысы спорттың қайтыры болмасын елімізде көшбасшы және жоғары көрсеткіш көрсететінін ерекше атап өтті. Өте қуаныштымын кездескеніме сіздермен. Негізінде спорт деген бұл денсаулық. Біздің екіншіден кәсіпқой спорт ол мемлекетімізді алға қарай әлемге танытатын үлкен біздің жетістіктеріміз. Сондықтан да бүгін сіз бізді әлемге танытатын елбасы қазір спорт дамытуға барлық жағдай жасап жатса, сол жағдайды дұрыс пайдаланып, біздің мемлекетіміз әлемге танытып атқан сіздерге үлкен рахмет. Сонда яқы жиын барысында олимпиада ойындарында ел намысын қорғаған қарағандылық спортшылардың фильмі көрсетілді. Олардың ішінде 1970 жылы әлем чемпионатының жүлдегері Мюнхендегі 20-шы олимпиада ойындарының қатысушысы велошабандоз Анатолий Степаненко да болды. Белгілі спортшы өткенге көз жүгіртіп, өзінің бағалы естеліктерімен бөлісті. Спортшылармен кездесу жиынында жаңа спорт туралы да сөз қозғалды. 2011 жылы жартасқа өрмелеу спорты 32-ші жазғы олимпиада ойындарының тізіміне енгізілген болатын. Бұл туралы аймақ басшысына Сәуле Сқақова шынға өрмелеумен айналысатын облыстың командасы туралы әңгімелеп берді. 2020 года вошел только один вид программы из четырех. 2020 жылғы олимпиадаға тек бір бағдарлама енгізілді. Ол осы өрмелеу спорты. Жалпы әлемде жартасқа өрмелеу спорты 70 елде дамып келе жатыр. Азияның өзінде 15 мемлекетте дамыған. Ал Қазақстанда 12 аймақта дамуда. Рейтинг нәтижесін қарасақ, 3 аймақ А класына түскен. Олар Астана, Алматы және Қарағанды қаласы. Мен өз сөзімді растағым келеді. Біздің облыс шыңға өрмелеу спортымен жақсы айналысып келеді. Оның үстіне дамуда. Спортшыларымыздың дайындығы да жақсы. Бізде жеңіске деген құлшыныс, осы спорт түріне деген сүйіспеншілік өте жоғары. Кездесу сонда Ерлан Қошанов аталмыш форматтағы жиындарды жиі өткізу керек екенін атап өтті. Аймақ басшысы сондай-ақ басқосуда көтерілген барлық мәселелер шешімін табатынын және спортты дамыту үшін барлық шаралар қабылданатынын айтты. Айта кетейік, келесі жылдың көктемінде облыста бірқатар спорт кешендерін салуда жоспарланып отыр. Айжарқын Сейсен, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Желтоқсанның 9-ы халықаралық сыбайлас жемқорлықпен күрес күніне орай облыстық форум ұйымдастырылды. Шараны өткізуге мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаменті мұрындық болған. Жиын барысында баспасөз конференциясы өткізіліп, департамент басшысы жыл бойғы атқарылған істер жайында баяндап берді.
Аймағымызда облыстық департаменттің бастамасымен жыл басынан сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру мақсатында 1000 астам адамды қамтыған 980 түрлі іс-шара өткізілді. Бүгінде арнайы құрылған жұмыс тобы облыс аумағында жұмыс атқаруда. Есіктен есікке атты жоба бойынша адамдар көп жүретін қоғамдық орындарда 900-ден астам флайерлер таратылды. Шара аясында университет колледждері арасында жемқорлыққа қарсы хартияға қол қойылды. Сондай-ақ оқу орындарында омбудсмен жобасы құрылған. Облыстағы мектептерде адал ұрпақ клубы жасақталуда. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру бағдарламасының жүйеге асырылу аясында мектеп оқушыларын рухани адамгершілік пен азаматтық патриоттыққа тәрбиелеу мақсатында әзір облысымызда 522 мектеп болатын болса, осы 522 мектептің бәрінде адал ұрпақ клубтары құрылды. Осы адал ұрпақ клубының мүшесі ретінде әзір оқушылардың қатарынан 20 мыңға жуық оқушылар кірді. Форумды мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаменті мен жастар саясат жөніндегі басқарма ұйымдастырды. Шараға мемлекеттік қызметкерлер, азаматтық сектор өкілдері мен студенттер қатысты. Форумда жастардың патриоттығын арттыру мақсатында белгілі сарапшылар шақырылған. Олар жастарға сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру, патриоттыққа тәрбиелеу барысында өз ойларымен бөлісті. Егер ұсақ құқық бұзушылық болса, оның алдын алса қатаң сынағаннан гөрі дұрыс жол көрсетілсе, ол келеңсіздіктер аса өршімейді. Үлкен кемшіліктердің бәрі сол кішкентай істерден басталатынын түсіну керекпіз. Біз әрқайсымыз қоғамда осы шараларды айтып, бір-бірімізге көмектессек, соншама қиындықтар болмас еді. Шараясында мектеп оқушылары арасында сурет, эссе, шығарма жазудан конкурс өткізілген. Сонымен қатар үздік бейнероликтер мен вайндер байқауында студенттер сынға түсті. Оған қоса үздік журналистер арасындағы сайыста бірінші Қарағанды телеарнасының журналистері де жүлдегер болды. Конкурс жеңімпаздарының жүлдесі «Рухани жаңғыру сыбайлас жемқорлықсыз қоғам» атты форумда табысталды. Жаңабек Нарып, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда бүгін Қазақстан киелі мекен Сарыарқа фильмінің тұсаукесері өтті. Аталмыш туынды арқылы Қарағанды облысының қасиетті жерлерімен танысуға болады. 5 бөлімнен тұратын деректі фильмді түсіру үшін 5 айға жуық уақыт жұмсалған. Айта кету керек, бұл туынды қайырымдылық көрсетілім түрінде халыққа ұсынылып отыр. Жиналған қаражаттың барлығы ауыр дерттермен ауыратын балаларды қолдау орталығына берілетін болады. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев болашаққа көз қарас, қоғамдық сананы жаңғырту бағдарламалық мақаласында жоғары жауапкершілігі бар бір тұтас ұлт қалыптастыру және қоғамдық сананың өзгеруі жөніндегі өзінің көз қарасымен бөліскен болатын. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Қазақстан киелі мекен Сарыарқа фильмі көрермендерге ұсынылып отыр. Аталмыш туындыдан Ақтоғай, Қарқаралы, Шет, Ұлытау аудандарының қасиетті жерлерін көруге болады. Бүгінгі фильмнің мәнісі зор, ол тек қана әдемі көріністер емес, тарихи ой салатындай бүгінгі дәреже. Қандай жетістігіміз бар, қандай қиналыстар болды. Сондықтан да қарыштап қадам басқан мемлекетіміздің 30 елдің қатарына ену керек болатын болса, осы аманат жобасының аясындағы жасалған дүние деп ойлаймын. Біз мысалға қасиетті бір мекендеріміз бар, сол жерде тұрып жатқан тұрғындардың өзі мысалға мәнісін білмеуі мүмкін. Ол қай кезден бері театр, қандай құрмет көрсетіп жатырмыз оған, ұрпаққа қандай берері бар оның. Сондықтан сол ата-бабалар аялаған сол елді мекендегі киелі орындардың барлығында біз ұрпақтан ұрпаққа жеткізуге тиістіміз. Аталмыш деректі фильмде Қарағанды облысының тарихы, табиғи және мәдени ескерткіштері, аймағымыздың мұражайлары мен археологиялық қазбалары да толық көрсетіледі. Отанды сүю, өзің туып өскен жеріңді сүйіп, құрметтеуден басталады, дейді туынды авторлары. Тұңғыш президентіміздің жұмысы мен саяси жолы Кеншілер астанасынан басталғандықтан, қарағандылықтар үшін бұл фильмнің маңызы зор. Киелі орындар жайлы, Қарағанды халқының өзі жайлы, елбасының осы жердегі басталған саяси отаны, соның барлығы жайлы осындай деректі фильм түсірілді. Біздің еңбегіміз сол киелі орындардың барлықтарын басын біріктіріп, бүкіл осы Қарағанды жұртшылығының алдында бұйыртса ертең республикалық телеарналарда бұл фильмнің ротациясы болады деп ойлаймын. Бұның барлығы елбасының өзінің осы соңғы доктринасы, рухани жаңғыру доктринасының аясында болып жатқан шаралардың бірі.
Қазақстан келі мекен Сарыарқа деректі фильмнің салтанатты тұсаукесері дөңгелек үстел отырысымен жалғасты. Аталмыш туынның әзірге бірінші бөлімі ғана халыққа ұсынылып отыр. 60 минуттық деректі фильм 21 желтоқсан күні Астана қаласында өтетін жиында көрсетілетін болады. Алдағы уақытта Қарағанды облысының қасиетті жерлерін суреттеген туынды Қазақстанның барлық аймақтарындағы кинотеатрларда көпшілікке жол тартады деп жоспарлануда. Айдана Неспай, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймақтық коммуникациялар қызмет алаңында бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен кездесуге келген Қарағанды облыстық азаматтық істер жөніндегі сот алқасының төрайымы Жанна Сейдалина сот төрелігін ашықтығы мен қол жетімділігін айтып берді. Жиын барысында сот жүйесіндегі жаңа өзгерістер мен толықтырулар да баяндалды. 100 нақты қадам ұлттық жоспарының негізгі бағыттарының бірі әртүрлі салаларда ақпараттық технологияларды қолдану. Осыған байланысты Қазақстанның сот жүйесіне елеулі өзгерістер енгізілді. Мәселен, сот төрелігінің ашықтығы мен қолжетімділігін қамтамасыз ету. Қабылданған соңғы реформалар қатарында төрелік ақпараттық жүйесі мен сот кабинеті электронды қызметі де бар. Қарағанды облыстық азаматтық істер жөніндегі сот алқасының төрайымы Жанна Сейдалина журналистерге сот жүйесіндегі жаңа артықшылықтар туралы айтып берді. Сот жүйесіндегі артықшылықтарды айтар болсам, ол әрине біріншіден 3 күннің ішінде жауап тез алуға болады. Электронды сот жүйесіндегі өзгерістердің барлығына тиімді екені белгілі. Себебі кезекке тұрып мемлекеттік баж салығын төлеудің қажеті жоқ. Барлық құжаттар электрондық сервиске бекітіледі. Жанна Сейдалинаның айтуынша, сот жүйесіндегі электронды қызмет уақытты ғана емес, материалдық шығындарды да үнемдейді. Сонымен қатар, бұл жаңашылдық сот төрелігінің ашықтығына ықпал етеді. Айта кету керек, сот билігінің сапасын арттыру мақсатында судьяларға қойылатын талаптар күшейтілді, және Қазақстан Республикасының судьяларының мәртебесі қайта қаралды. Аймақтық коммуникациялар қызмет алаңында ұйымдастырылған брифинг барысында Жанна Сейдалина журналистер тарапынан қойылған сұрақтардың барлығына жауап берді. Во всех судах возможность обращения в суд путем судебного кабинета, через посредством судебного кабинета, она присутствует, работает. И всегда у нас происходит контроль, то есть насколько качественно работает данный судебный кабинет и насколько быстро, правильно все это фиксируется и разрешается. Қарағанды облыстық азаматтық істер жөніндегі сот алқасының төрайымының айтуынша, қазіргі кезде медиацияға көп көңіл бөлінуде. Себебі бұл арқылы кез келген даулы мәселені бітімгершілікпен шешуге болады. Түптеп айтқанда, медиация әртүрлі қиын жағдайға тап болған адамдар арасында келісімге келудің ізгілікті жолы болып табылады. Айдана Неспай, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Біздің отанымыз Қазақстан. Осында атаумен Қарағанды облыста Қазақстан халқы ассамблеясы фестиваль өткізді. Мәдени шара тәуелсіздік күніне орай ұйымдастырылған. Жиын барысында 12 этномәдени бірлестік арасында жарияланған байқаудың қорытындысы жасалып, белсенді топтар жүлдемен марапатталды. Мереке түрлі ұлт өкілдерінің қатысуымен өткен гала-концертке ұласты. 12-ден астам этномәдени бірлестік өкілдері бас қосқан шара тәуелсіздіктің 26 жылдығын ұлықтауға арналған. Мақсат түрлі ұлт өкілдерінің шығармашылық дамуына қолдау көрсету. Сондай-ақ мереке басталмас бұрын этномәдени бірлестік арасында байқау жарияланып, көрме ұйымдастырылды. Онда әртүрлі ұлттардың әдет-ғұрыптары, салт-дәстүрлері мен мәдениеті ұсынылды. Қарағанды облысындағы әр этномәдени орталық елдің дамуына өз үлестерін қосуда. Мәдениет білім саласынан жиналған қазылар алқасы әр ұлттың мәдениетімен танысып, кабинеттерді аралады. Біздің неміс мәдени орталық өз жұмысын таныстырды. Онда әдет ғұрып пен салт-дәстүрлерімізді кеңінен көрсеттік. Сондай-ақ елімізге пайдасы тиетіндей дамуына үлес қосудамыз. Жақында қайырымдылық кешін өткіздік. Жиналған ақшаға мүмкіндігі шектеулі жанға мүгедек арбасын алып бердік.
Қарағанды облысында 100-ден астам этнос өкілдері мен 75 этномәдени бірлестік бар. Дархандаланы мекен еткен сан ұлт өкілдері бүгінде тату-тәтті өмір сүріп жатыр. Қазақ жері олар үшін ортақ өлке, қасиетті мекен. Татар башқұрт ұлттық мәдениетінің төрағасы Анвар Бекмұхамедұлы бірлік бар жерде ғана тірлік бар екендігіне тоқталды. Елімізде, біздің еліміз осы өзіміздің президентіміздің арқасында бүкіл әлемге танылатын болдық. Сондықтан біздің қазақ айтады ғой, бірлікте тірлік дейді. Бірге болайық ағайын. Бірге болсақ бізге ештеңеден қорықпаймыз. Мереке түрлі ұлт өкілдерінің қатысуымен өткен гала-концертке ұласты. Ассамблеяның қатысушылары шығармашылық нөмірлерді орындады. Олар ән шырқады, биледі, музыкалық аспаптарда ойнады. Бұдан бөлек этномәдени бірлестіктің жетекшілері арнайы дипломдармен марапатталды. Айжырқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Екі мәрте еңбек қызыл ту орденін иегері, ел игілігі үшін қызмет атқарған Тұрсын Жәкешев жайында «Нар тұлға» атты кітаптың тұсаукесері өтті. Шараға Тұрсын Мұқашұлының жақындары мен жора жолдастары қатысып, ұрпақтарына ізгі тілектерін білдірді. Жинақты жарыққа шығармас бұрын ұзақ уақыт зерттеу жұмыстары жүргізілген, себебі кітапты құрастырушы автор марқұмның ауылына барып, жиналған бар ақпаратты бір кітапқа сыйғызбақ болған. Жинақтың жарыққа шығуына ел игілігі үшін еңбек еткен Тұрсын Мұқашұлының тікелей балалары себепкер болды. Тұлғаның өмірі мен еңбек жолы баяндалған кітап 250 данада жарық көрді. Мұнда балаларының әкелеріне деген арнаулары да бар көрінеді. Ал баспа бетін көрген өмір баян жинағындағы нақты деректер 2 жылға жуық уақыт жиналған дейді Тұрсын Жәкешевтің тұңғышылы. Сондай-ақ ұрпақтары жиналып марқұмның өмірден озғанына 20 жыл толуына орай шет аудандағы Еркіндік ауылына өз күштерімен мешіт көтерген екен. Алланың берген несібесі шығар енді. Артынан өзінің атынан балалар осы қалған ұлдары өзі мешіт ашқанбыз 2009 жылы. Сол мешітте ойымыз енді кітап артынан бір естелік шықса деп нетіпек, сол бүгін сәтті түсіп тұрған күні. Марқұм шет ауданына қарасты Еркіндік ауылының басқарушы қызметін атқарған, екі мәрте еңбек қызыл ту орденінің иегері атанды. Тұрсын Мұқашұлы 1989 жылы небәрі 49 жасында денсаулығы сыр беріп өмірден озған. Бүгінде артында 6 ұлы мен 2 қызы қалды. Жинақ 7 бөлімнен тұрады. Онда өмір баянынан бастап замандастарының естеліктеріне дейін баяндалады. Бұл біздің аруақтарға деген құрметіміз, осындай құрметке лайық әкенің рухына тағзым етуіміздің бір белгісі деп. Соны ұрпаққа сол кісінің өмірі, тағылымды өмірі бір мұра бақпасын жастарға деп сондай ниетпен шығарған кітабымыз. Елімде еңбек еткен адамның ешқашан есімі елдің есінен шықпайтын бір белгісі. Ел игілігі үшін еңбек еткен еңбегерінің өмір баяны бір кітапқа сыйғанымен замандастарының ұрпақтарының жадында мәңгі сақталады. Ал сол естеліктер жиналған бұл кітап марқұмның ауылдастарына, жора жолдастарына, жақындарымен қатар кітапханаларға да оқырман үшін тарту етіледі. Себебі бұл әркез мұндай тұлғаларды жас ұрпақ оқып өнеге алсын деген ниетте жарық көрген басылым. Аяжан Ералықызы, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақтағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 420649 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүрсеңіз.